Бәрінбек Бейсенов атындағы Қарағанды академиясында бірінші курс курсанттарының әскери ант қабылдау рәсімі өтті. Шараға Ішкі істер министрлігі, әкімшілік, жоғарғы оқу орындарының басшылығы мен шетелдерден келген делегациялар қатысты. Моральдық жағынан тазалықтың, шеберліктің үлгісі болған, өзінің кәсіби абыройымды құқық қорғау органдары қызметі жоғары атан қадірлеуге, қызметке байланысты қиындықтарға лайық төтеп беруге. Бәрінбек Бейсенов атындағы Қарағанды академиясына еліміздің 17 өңірінен 250 курсант оқуға түсті. Солардың бірі Абай облысы Семей қаласынан келген Нұрсұлтан Амангелдіұлы. Осы жерге оқуға түсіп, білімін шыңдап Қазақстан Республикасына қызмет етуді жас курсант бала кезден армандаған. Осыданды біз ұзақ күттік, қанша дайындалдық, қиыншылықтармен келсе де біз намысты қолдан бермей осы күнге де жеттік. Бұл Қарағанды академиясының полиция қызметкері болғым келген себебім мен бала күннен келген жатқан арманым болып келеді. Қазақстан Республикасына қызмет ету. Ант қабылдау рәсімі Ішкі істер министрі Қарағанды академиясының негізін қалаушы генерал-майор Барымбек Сәрсенұлы Бейсеновтың 100 жыл толуына орай ұйымдастырылды. Бұл күн тек бірінші курс студенттер үшін емес, барша аймақ үшін маңызға ие. Іс-шараға Сауд Арабиясы, Малайзия, Үндістан, Өзбекстан, Ресей, Қырғызстан, Тәжікстан елдерінен делегация өкілдері шақырылды. Іс-шара өлместікке қадам басқан, қаза тапқан қызметшілердің ескерткішіне гүл шоқтарын қоюмен жалғасты. Ант қабылдау деген бұл курсанттардың мемлекет алдында, отан алдында елге қызмет етуін, адал қызмет етуінің негіз болып табылады. Сондай-ақ курсанттар үшін демонстрациялық қойылымдар ұйымдастырылды. Бұл белгілі бір дәрежеде оқу процесінде мотивацияға айналды. Осы уақытқа дейін ант қабылдап қызмет етіп жатқандар әрқашан елдің мақтанышы болып табылады. Олардың ішінде министрлер, парламент депутаттары, ғалымдар, мемлекеттік органдардың басшылары бар. Отанға адал болуға салтанатты ант беріп жастар өз өмірін ішкі істер органдарында қызмет етуге арнады. Қазіргі ұрпақ ішкі істер министрі академиясының көп жылдық тарихына енетіні сөзсіз. Диас Елемез, Оксана Митюхина, Николай Шевелев, Бесіншарна.